Саламатсыздар ма? Бүгінгі сабағымыз қатты денелердегі зерттеудегі спектроскопиялық әдістер пәні бойынша 7-ші дәріс тақырыбы. Бұл арқылы кристалдардың өсуі. Бүгінгі қарастыратын жоспар бойынша тозаңдану әдісі. Тозаңдануды поликристалды және аморфты қабатты алу үшін қолданылады. Бірақ сәйкес бақылауда монокристалдық қабықша алуға да болады. Әдістің ерекшелігі төмен температура кезінде қарапайым өсуге қарағанда сублимация конденсация есебінен жүреді. Булану қыздыру жолымен емес, электр өрісі арқылы жүреді. Негізгі үш әдісті қолданды. Катодты тозаңдалу, реактивті тозаңдалу және иондық ендіру. Келесі алдыңыздағы суретте катодты шаңдалуға арналған қондырғысының схемасы көрсетілген. Катод пен анод арасында бірнеше 1000 вольт қуат тұрақты болып қалады. Намыз катод, намыз анод. Анодтың үстінде пленка салынған. Мынау колпак деп айтылады, осы колпактың ішінде вакуум жасалған. Катодты тозаңдалатын заттан жасайды. Анод пен катод температурасының бақылау қарастырылады. Жүйенің инертті газбен, мысалы аргонның 10-1 немесе 10-2 мм сынақ бағасының қысымында. Газда пайда болған аргон плюс иондары катодта соққылайды және де таңдалдың қабықша түзейтін бөлшектерін жолайды. Катодты қорытпадан алып, осы қорытпадан да қабықша алуға болады. Жоғары температура монокристалды қабықшаның өсуіне себеп болады. Қабықша бірнеше ангстремнен бірнеше микрометрге дейін қалыңдықта болады. Қоспалар қиындықтар тудырады. Сондықтан тазартылған газ қажет. Жақсы вакуумды қондырғы және тозаңдану жүретін камераны жоғары жиілігі қажет. Жылдамдықты орнатудың маңызды параметрі болып катодты тоқтат. Тоқтың тығыздығы, қуат, катод табиғаты және катод пен анод геометриясы табылады. Компонентті жүйе әдісі болып табылатын реактивті тозаңдану әдіс кезінде вакуумды жүйеге реагентті газды ендіреді және ол катодтың бөлшектерімен байланысады. Реакция механизмі анық емес. Қажет қуат бірнеше киловольт құрайды. Қысымы 10-1 дәрежесінен 10-3 дәрежесінің миллиметр сынбағына дейін. Сынақ бағанына дейін. Атмосфера инертті және реагентті газдардың қосылысынан тұрады. Катодтың әртүрлі материалдан біртектік тозаңдануы кезінде көп компонентті қабықшаны дайындауға болады. Реактивті тозаңдану әдісі көптеген байланыстарды кристалдануға мүмкіндік береді. Металдарды әдетте тозаңдану оңай, ал бейметалдық байланыс иондарын реагентті газ түрінде келтіруге болады. Тозаңдану кезінде катодты тозаңдану есебінен қабықша түзілместен бұрын реактивті тозаңдану себебінен газдан химиялық активті қоспа жойылады. Мұндай әдіс жоғары жиілікті қабықша береді. Гетерлерімен бірге болатын тозаңдануға арналған қондырғы жүйесінде екінші анод орналасады. Бұл анод экран тәріздес формада болады. Алдымен подложканы жауып тастайды. Барлық химиялық активті газда экран ішінде жойылады. Осының нәтижесінде химиялық активті газ қысымының 10-10 дәрежесіндегі миллиметр сынбағына дейін төмендетуге болады. Қарапайым жүйедегі осындай қысымға ие болу үшін күрделі сорғыш қажет. Гетерлерден кейін подложканы алып тастап, катодты подложкаға тозаңдайды.
түтік қабырғасының газды бөлінуі металдық байланыстың тозаңдалған қабықшасымен ұстатылып тұрады. Экранды катод пен анодқа қабыстырып жасайды. Сондықтан жүйенің қалған бөліндегі қоспаның диффузиясы қиынырақ. 2 мм/миллиампер тоқ кезіндегі жұмысшы қуат 1.5 киловатт. Алдымен жүйені 10-6 дәрежесіндегі миллиметр сынақ бағасына дейін келтіріледі. Жалпы айтқанда, подложканың температурасын реттеу қажет. Газ есебінен әдетте аргон қолданылады, және атмосфераны тазарту үшін реактивті тозаңдану 10-15-30 минут аралығында болуы жеткілікті. Стойер мен Хозер аргонның қысымының 10-3 дәрежесіндегі миллиметр сынбағынан ұстап тұрды. Содан бері монокристалдарды өсірудің арнайы негізгі келтірілген жоқ. Және бұл жоғары температуралы подложканың қажет етенді. Монокристалдық подложканы қолданылуын қажет етеді. Гетерлерленумен тазаңдану аса таза шартта кристалдың өсу механизмі игеруге және аса таза қабықша алуға мүмкіндік туғызады. Сабағымыздың аяғында бекіту сұрақтарына жауап беруіңізге сұраймын. Бірінші сұрағымыз. Бұл кристалл механизмі бойынша өсіру әдістерінің қандай түрлері жүйеленеді? Бұны балдар сіздер еске түсіріңізді, өткен сабақта бұл қарастырылды. Қандай механизмдері бар өсіру әдістерді? Бумен. Және екінші тозаңдану әдісі. Тозаңдану әдісі қалай деп тұрады. Және осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.